Assalamu alaikum kadirmende telegörürmendir. Paygamberimizden oğan Allah'ın iyiligimen selamı bolsın bir hadisinde. Rıstın onda toğızı saudada, dihanşılıkta, al kalgan bölüge mal asırap satuda degen. Jene saudager adal bolsa, öz şartlarına say saudajısa, ol jennette paygamberlermen, şahitlermen birge boladı deydi. Al osunday ülken mertebege jetkizetin saudager kanday bolu gerek. Bugünge yerine enbek batarlamasında толықтай айтамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Сауда берекелі кәсіп. Сондықтан да болар, саудамен айналысушылар да көп. Араларында сауда сақал сипағанша деп затын алдап сататындар мен адал еңбекпен мал іздемек арлы адамның ісі деген адал жандар да бар. Солардың ішінде жаным арымның садағасы деген ұранды жадына мықтап сақтаған Алматы облысы Көксу бекетінің тумасы Камал Арапбайұлы да бар. Алматыға келгеннен бері сол саудамен айналысып келеміз. Ана Аллах Тағала Құранда айтқандай, сауданы сендерге халал қылғанда процент харам етілді деген ғой. Пайғамбар (с.а.в.) хадисінде бар, жаңа әркім өзінің еңбегімен тапқаннан басқасының бәрі хайыр болмайды дейді. Ана сол саудамен айналысып келеміз, Құдайға шүкір. Еңбектену, тіршілік ету адамның өз нәпақасы мен несібін табудың өзгермейтін қағидасы болғандықтан Мұхаммед пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын бір хадисінде «Ешбір пенде өз еңбегімен тапқан тамақтан артық хайырлы тамақ жемеген. Алланың елшісі Дәуіт пайғамбар да еңбектеніп өз қолымен тапқанын жеген» деген. Міне сондықтан да Камал алғашқыда бірнеше кәсіптің басын шалып көреді. Болмайды. Ақыр соңында сауда саласы оң жамбасына келетінін түсініп, бір жола осы кәсіпті бастап кетеді. Есеп керек, иншалла. Одан кейін тазалық керек, танақ. Ол дінде де шариатта бұйырады, мен таза істеуге бұйырады. Сауданы жаңа айтып отырмыз ғой. Сауданы халал етіп дегенде шариаттың өзі бұйыратыны, халал сауда, адал сауданы бұйырады. Пайғамбар саусамның өзі де сауда жасаған, например, сахабалар да саудагер болған, например, оның үстіне үлкен ұлы сахабалардың Абдурахман ибн Ауф нәрсе сондай сияқты пайғамбарсын жәннаттен жаңағы сүйшілеген он сахабаның ішінде бар ғой солардың көбісі онан кейін жаңағы онан бері келген кезде де мазхаб имамымыз имам абу ханифаның өзі де саудагер болған дейді бірақ ол кісілердің бәрі саудаяғни адал сауда жасаған адам баласы қай жерде болса да алла тағаланы ұмытпау шариғаттың бұйырған заңдарын істеп жүретін болса ол берекесі болады деп ойлаймын негізінен сауда бір затты екінші біреуге ақшалай сату деген сөз бірақ іс мұнымен бітпейді Кейде біреулер затты заттай, тауарды тауардай айырбастап жатады. Ал кейбіреулер тауарды қарыз қалса, енді біреулер алдын ала ақшасын төлеп қояды. Тіптен сатып алған затын тастап кететіндер мен артық ақшасын алуды ұмытатындар да бар. Мұндай кезде саудагер әдептен аттамай, бір жолын таба білу керек. Сауда саласында жүргендер садақаны көп беру керек. Деп ойлаймын өзім, садақаны көп беріп жүру керек. Потому что кейде біліп істейсің, кейде білмей қаласың, біреудің артық ақшасын алып қоясың да, кейін артынан жүгіріп барып іздесең, ол адам таппай қаласың. Менде екі рет сондай болған, бүкіл базарды аралап жүріп, таба алмай қалған. Сосын сол 1000 теңге артық алып қоямын ғой, сол 1000 теңгені сол күйі садақа қып бердім. Бисмиллах деп бастау керек сауданы. Сол Аллах Тағаладан береке сұрау керек. Мұсылманның қаруы бірінші кезекте дұғасы. Сондықтан да дұға мұсылман өмірінің ажырамас бір бөлігіне айналуы тиіс. Егер сіз базарға жол тартсаңыз, базарға кірген кезде айтылатын арнайы дұғасы да бар. Базарға кірген кезде міндетті түрде пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлем болсын үйретіп кеткен дұғаларын оқысақ ол біз үшін хайырлы болады. Дұға мұсылманның қаруы дейді. Сондықтан да базарға кірген кезде де айтылатын арнайы дұғалары бар. Ол дұға «Ла иляха илляллах вахдаху ля шарика ля, ляхул мульку ва ляхул хамду ва юхи ва юмит, биядихил гайру ва хуа аля кулли шайин қодир» деген дұғамыз. Ал дәл осы дұғаны айтатын болсақ, ол біздің саудамыздың берекелі болуына септігін тигізеді. Осы дұға арқылы біз Алладан өзімізге пана сұраймыз және сол алған затымыздың өмірімізге, өзімізге, болашағымызға хайырлы болуында сұраймыз. Сондықтан да осы дұғаны жаттап алыңыздар.
пайда табудың ең оңай әрі көп пайда табудың жеңіл жолы өсім. Алайда бұған Алла Тағала тыйым салған. Негізінен өсімнің харам болуының басты бір себебі адамдардың ақшасын яки затын хақсыз, яғни орынсыз алуынан туындайды. Құранда бұл жайында Алла Тағала былай дейді: Алла сауданы халал, өсімді харам етті. Бірінші Аллах Тағала бұйырғанда, екінші пайғамбарымыз хадисінде айтқанындай, нәпілер, адал істеген кәсіпте береке болады дейді, нәпілер. Сол үшін біз тырысамыз, нәпілер, жаңағы өсім алмаймыз ешқандай, Құдай сақтасын, нәпілер, оның күнәсі ауыр екен деген айтады ғой. Сол үшін өзім ниет қыламын, егер Аллаға тәуекел етсеңдер, Аллах Тағала барлық қиындықтан шығарады деп, нәпілер. Құдайға шүкір, нәпілер, ешқандай мен біз процентіне араластырмаймыз, нәпілер, оның күнәсін ауыр, оның қайыры да болмайтынын ертең тапқан табысын, сондай болып тұр. Соған Аллах Тағала тәуекел етеміз біріншісі. Тұтынушыларды жылы қарсы алып, күліп шығарып салып тұрған мына жігіттің есімі Төле би. Айтса айтқандай, аты затына сай адал азамат дейді оны әріптестері. Жасы кіші демеңіз, ақылы асса аға ғой демей ме? Жаста болса сауданың қыр-сырын әбден меңгерген ол, бүгінде еңбегінің жемісін көріп отыр. Саудада сатушы мен сатып алушының ара қатынасы жақсы болу керек. Өзімізге жақсы адал саудада жасасақ, адал жұмысы жасасақ, екі дүниенде ақыреті жақсы болады. Барлығы бұл өмірдің қамын жасап жатыр, алайда ана өмірді ұмытып кетіп жатыр. Бұл өмірді де жақсы қылу керек. Адамдыға да жақсылық жасасаң, соғұрлым қайтады, он есе болып қайтады. Сатушы болу да оңай зат емес. Психолог болу керек дейді. Әр келген адаммен жұмыс істеу, біреулер ашуланып тұрады сәл ішінен, біреулер жай барақат, айтады ғой, әртүрлі адамдар бар ғой. Біреулермен жақсы адырап қаласың, біреулердің көңілің түсіп қалатын, әртүрлі адамдар бар. Көбінесе біздер сабырлыққа салынып тырысамыз сол жағына. Камалмен бір салада жұмыс істеп жүрген әріптестері оның адалдығы мен бауырмалдығын бағалаймыз дейді. Расында адам сөзімен де ісімен де өзгеге үлгі бола алса ғана ол нағыз мұсылмандық қасиетке ие бола алады емес пе? Мен Камалды өзім жақсы танимын, осы 10-12 жылдай болып қалды. Жастарға үлгі болады деп ойлаймын. 5 жылдай болды мен жұмыс істеп жатқаныма. Сол кісінің осы базарға келгелі бері білемін. Базардың көбісін білемін. Енді Камал аға ол былайша айтқанда кешке таман мешке барайық деп сүйтіп тартып не алған. Біз өзімізде сүйтіп мешіттен сабақ алып, ілім алып, бізде сүйтіп жақсы қасиеттерін біліп жатыр. Қолынан келгенше барлық жақсылығын аямайды. Камал деп жүгіріп барсақ, әйтеуір жақсылығын естейді. Кейде біліміміз жетпей тұрады, мынандай мұсылмандық не жағына сол кезде сұраймыз білмеген нәрсемізді. Камал мынау бола ма, болмай ма деп ол ұстаздардан сұрап, сосын бізге айтып береді. Енді саудада береке бар анық, өзіңіз айттыңыз ғой. Енді қалай болғанда да сауданың дұрыс жүруі үшін амалдар жасау керек. Мысалы, сіздің затыңыз, мысалы, аяқ киіміңіз, делік, былғары жақсы, сапасы керемет, бірақ шаң басып жатса, бір жағы қисайып жатса, олды алушыларға деген қызығушылықты арттыра қоймайтын сияқты. Сондықтан да тізіп, сүртіп қоюда рөл ойнайтын шығар. Не де я ол. Мынау аяқ киімде қалай болса жатса, ол әрине ол амалын жасау керек та. Ырзықты беруші Алла. Бірақ енді ырзықты беретін Алла деп қол қусырып жата бермейсіз ғой. Оны алып келесіз, нелер сүртіп, шаңдарын сүртіп, мына бауларын жақсы өткізіп, сөйтіп не қылып қой, біздің амал қылу керек та. Соның кезде ол болады, береке болады иншалла. Ол клиенттердің қарауына қараған кезде бір көзді үйіріп не қылып тұрады. Бірақ енді әдемілігінен кейін айтамыз ғой, бірақ негізі ол сұрайды, ол алып кете қала алмайды ғой. Ол неден жасалынған, қалай деп сұрайды. Сол кезде айтамыз, бірақ негізі осындай өндірушіден жасалынған, осындай сапасы, осындай төмен сұрып таяқ киім бар, орташа бар, енді қымбат таяқ киімдер бар, нәрсе ол. Енді кейде байқап жатамыз ғой саудагерлерден, енді базарларға барып аяқ киім алып жатамыз. Сол кезде жаңағы бауларында бір әдемі аяқ киімнің формасына байланысты байлап қойып жатады. Расымен де қызығып қаласың, сұрайсың. Шынымен де солай сияқты негізінде. Амалдары ғой енді ол. Әдемі көрініп тұрса ол онда тұрғаннан сіз бауына қызығып ала салмайсыз ғой аяқ киімді. Неге сапасына қарайсыз, сосын сапасы қай жақтікі, қалай деп бәрін сұрайсыз оны. Енді қандай аяқ киімдерді өзіңіз аяқ киім сататын адам ретінде қандай аяқ киімді алуға көрермендерге кеңес бересіз? Тұтынушыларға табаны қалай болу керек, қандай материалдан жасалған жақсы? Кейбір аяқ киімдердің
жаққан желі мысықтан шығып тұрады деген сияқты. Қандай бір кеңес бересіз? Жаңағы айтқандай орта сапалы, төмен сапалы, жоғары сапалы аяқ киімдер бар. Аяқ киімді айтатын болсақ, мына былай. Көбінесе біз алған кезде, ана жақтан сатып алған кезде, мына несіне қараймыз біз. Желімдері, мына сыртына көрінбей тұрады. Мына құймалы табан деп айтады, көрінсе былай. Ешқандай. Мына аккуратын көрініп тұрады. Сосын мына өкшесі бірге жүреді. Бұл жерде қалыңдығы қысқа, қысқа қалыңдығы жақсы болады. Қалыңдығы жақсы болады. Өйткені бізде Алматы ызғарлы ғой, ызғарлы болғаннан кейін мынау ызғар мына жаққа өтіп кетпес үшін жұқа аяқ киім өзіңізге де белгілі ғой, сіз өтіп кетеді табаныңыздан, дұрыс па? Сосын қалың табан қалыңда болғанда жақсы, мынау несі таймайтындай. Біз ана жақтан алған кезде мыналардың бәрін қарап аламыз. Мына жерлер жұмсақ, яғни мына болады, жіп жұмсақ, яғни мынау, например, мынау қатты болса, қыста қатып қалады ол суықта. Одан бетер тайғанақ болады. Мынау жұмсақ болса, мына көрдіңіз бе, жұмсақ болса, бұл енді қысқа не болады, көрдіңіз бе? Аяқ киімді негізі баптап күтудің өзінің біз несі үлгілері бар да. Біз оны оқымаймыз, оны оқымаймыз да. Біз аламыз да киімімізді кете береміз. Мен көп кісілерге айтып түсіндіріп тұрамын, мына ішінде ұлтарақ деп айтамыз. Ұлтарағын бұлар завод түскен ұлтарақты негізі жарамайды да. Бұған өзіміздің кәдімгі киізден әдемілеп арнайы сатылатын ұлтарақтарды салып қойса, ол бірінші несі жеп ол. Аяқтың жылы жүрдің, екінші қалың табан болу керек. Сосын мына аяқ киімді күнде біз мынау ызғарлы болғаннан кейін бұны біз кептіріп отыру керек. Кептір дегенде пештің үстіне апарып қоймаймыз, отшағатын пештің үстіне. Мынау жылы жерде, жылы неде. Бір қалыпты температурада, иә. Мынау ауа айналатын жерде сол кезде кептірген дұрыс. Егер аяқ киіміңіз кеуіп болып тұрса, ертеңнен сіз оны жаңағы майлап, неғып шығатын болсаңыз, мына майлағаннан кейін мынаған су көп не қыла бермейді. Бір күнде, күнбе-күн осындай істеп отыратын болсаңыз, біздің аяқ киімдеріміз көпке шыдас береді да, көрдіңіз ба? Например, майлағанның да бір себебі жаңағы су тисе тайғанақ келеді ғой, жабыспайды. Иә, иә. Су үстінен сырғып су үшін ғой. Әрі оның үстінен таза тұру үшін адамның тазалығы аяқ киімінен деп айтады ғой, сондай сияқты. Сол күнде егер күнде аяқ киімді баптап кететін болсақ, мынау осы аяқ киімдердің өзі сапасы мықты болып келеді негізі. Біз оны не қылмаймыз, тазаламаймыз да, сонан кейін біз тек қана жалып өтетуді білеміз ғой, мынау аяқ киім жыртылып қалды деп әкеп беруге нәрсе. Мен айтамын, сіз оны майлап, күнде майлап отырсаңыз, сіз қарасаңыз, мына жерде 2-3 күн су өтетін болса, мына жерден 3 күн су өтетін болса, уже 4-ші күн жыртылады деген сөз, көрдіңіз ба? Өйткені мынау былғары жіпсіп кетеді ғой, сонан кейін уже жыртылып кетуге шақ. Иә, ал егер оны күнде кептіріп, күнде майлап отыратын болсаңыз, майын сіңіріп, ол көпке шыдайды. Дәл осылай сатып алушыға барлығын түсіндіріп сатса да, ертесі алған затын қайта алып келетін кісілер де табылады. Он саусақ бірдей болмайтыны сияқты, адамның да болмысы әр алуан. Мұндай жағдайда Камал барынша пайғамбарлар өнегесіне жүгінетін көрінеді. Айырбастап бердік келеді, пайғамбарымыздың хадисі бар жаңағы, алып келген табарды ауыстырып берді, ода береке болады деп нәрсе. Сол хадиске амал етеміз, кейде сол ауыстырып береміз Аллаһ разылығы үшін. Енді базар болғаннан кейін әртүрлі жағдайлар болып тұрады сол. Біздерде көп болады енді. Көп болады. Әсіресе мына жастар жағынан көп не қылады. Ойланып қалдым деп. Ол кезде қолдан келгенше ақшасын қайтарып бере саламыз. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын бір хадисінде: алушы мен сатушы базардан шыққанға дейін ерікті. Егер екеуі де тауардың кемшілігі мен құнын жасырмай шынын айтса, саудалары өздеріне берекелі болмақ. Керісінше тауарлардың кемшілігін айтпай, құнын жасырып өтірік айтса, бәлкім пайда табар, бірақ сауданың берекесін жояды дейді. Мұсылманның өзгелерден артықшылығы бүгінгісі мен ахиретін қатар ойлайтындығында болар. Алдап жаңағы әйтеуір сатып жіберсең болды деген емес, ол ертеңгі күнді ойлау керек, например да. Мен бір күн тұрмаймыз ғой бұл жерде, сонан кейін бізде көбінесе, например, жақсысын беруге тырысамыз да. Ертеңгі күнде ертең келіп тұрып мынау аға жыртылып қалды жатса, өзіңді ұяласың ғой. Сол үшін саудасы қалса, сақал сипағанша ол дұрыс емес деп ойлаймын. Негізі исламда шариғаттың бізге қоятын нелерінің ішінде сауданың нелері ол жаңағы алдамау, асыра сілтемеу, өте қымбат сатпау. Міне осындай қарапайым ғана саудагер өзінің жасаған кәсібін адал жасау арқылы хадиске амал етуге тырысады. Сол арқылы үлкен дәрежеге көтерілуді армандайды. Бастысы өз жұмысын мақтан тұтады. Пайғамбарымыз сасам айтады, мынау адал саудагер қияметте шахидтермен, шыншылдармен қатар тіріледі дейді. Неге сол, неге хадиске амал етпеске? Әр сауданың пайда айттым ғой, Құдайға шүкір, Аллаһ тағала ырыздарын біз береміз, біз Аллаһға тәуекел еткен болсақ егер да.
Мен не үшін алдырдым сатасын сен? Алдал саудагер болуғын қатарына кіргіміз келдім болса, осындай кәсіпті соған амал қылуы бірінші да, ең бірінші амал қылуымыз керек. Енді бұндай саудагер, конечно, оны мақтан тұтамыз оны ше.